Бірінші желтоқсан Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күні. Осы орайда Шуалы аудандық достық мәдениет үйінде салтанатты жиын ұйымдастырылды. Іс-шара барысында аудан әкімі сарабдал саясатының арқасында сүріндірмей көш бастаған дәуір дарабозы елбасымызға құрмет көрсету әр азаматтың парызы екенін айтып мерекемен құттықтады. Қазақстан тәуелсіздік алған тұста тұңғыш президент сайлауы бірінші желтоқсан күні болған еді. Соған орай жалғасын тауып келе жатқан мереке барысында тарихтан сыр шешетін деректі фильм лед экран арқылы көрсетілді. Сондай-ақ патриоттық әндер айтылып, күмбірлеген күй төгілді. Осылайша мереке мәдениет үйі қызметкерлерінің концерттік бағдарламасымен жалғасын тапты.